Халықты қолжетімді баспанамен қамту, салық жүктемесін азайту, жоғары білім алудың қолжетімділігі мен сапасын артыру, шағын несие беруді көбейту және елді газбен қамтамасыз ету. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың наурыздың 5-інде халыққа жария қылған 5 әлеуметтік бастамасының негізгі бағыттары. Оны қарапайым халыққа барынша түсіндіру мақсатында шаһар басшысы Қайрат Нүкеновтің қатысуымен Глинка атындағы музыкалық мектепте алқалы жиын өтті. Қоғамымыздағы түрлі еңбек салаларының басшылары мен қызметкерлері, қаламыздың ардагерлер құрамы, облыстық және қалалық мәслихат депутаттары, білім мекемелерінің оқушылары мен студенттері жиналған отырыста қала әкімі Қайрат Теміршотұлы бастамалардың әрқайсысына жеке тоқталды. Үндеудегі алғашқы бастама әрбір отбасына баспана алудың жаңа мүмкіндіктерін беру болды. Елбасы айтқандай, аталған бағыт бойынша 7-20-25 бағдарламасы да ұсынылды. Жас отбасылар үшін маңызды бұл бастама бойынша Екібастұзда да құрылысы жүріп жатқан үйлерді дәл осы бағдарламаға енгізу жұмыстарын жүргізетінін атап өтті шаһар басшысы. Сонымен қатар үндеудегі екінші бастамада көпшілікке жете түсіндірілді. Екінші бастама жалақысы төмен жұмысшылардың еңбек ақысы көбейту үшін олардың салық жүктемесін азайту. Әлемдік экономиканы және біздің еліміздің экономикасын дамытуда бюджеттік салық саясатының рөлі маңызды. Елбасының бастамасы бойынша 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап ай сайын ең төменгі есептік көрсеткіштің 25 еселенген көлемінен аз жалақы алатын тұрғындар үшін салық жүктемесін 10 есеге азайтып, 1% қана салық салынады. Сондай-ақ бұл күні президенттің үндеуіне және ондағы халықтың жайлы өмір сүруіне бағытталып отырған қадамдарға пікір қосып, ой білдіргендер де болды. Және елбасының өз айтқандай әлеуметтік жаңғыру жолында жаңа әрі ауқымды бұл қадамдарға көпшілік те қуанышты. Себебі осының арқасында елімізде жаңа жұмыс орындары құрылып, осы арқылы ел экономикасының әрі қарай дами түсуіне жол ашылмақ. Шағын және орта бизнеспен айналысып жүрген азаматтар өз кәсібін дамыту үшін жыл сайын үкімет тарапынан көптеген қолдау көріп, әртүрлі мүмкіндіктерге ие болуда. Төртінші бастама кәсіпкерлерге өз ісін дамытқысы келетін адамдарға өте тиімді. Әсіресе ауқымды солардың кәсіпкерлік дамыту үшін айрықша маңызды екенін атап өткім келеді. Елбасының ауыл шаруашылығы саласына көп көңіл бөліп, жаппай кәсіпкерлікті дамыту үшін 10% несие берудің арқасында бүгін күні Екібастұз өңірінің елді мекендерінде көптеген шағын және орта бизнестер ашылып, ел тұрмысы жақсаруда. Үндеудегі үшінші бастама, яғни жоғары білім алудың қолжетімділігі мен сапасын арттырып, студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсартуға, қаламыздағы академик Қаныш Сәтбаев атындағы инженерлі техникалық институтының студенті Фархат Шаймарданов сөз қосып, Екібастұз жастарының атынан ұлт көшбасшысының әрбір қадамын қолдап, оны жүзеге асыруда қолдарынан келген істі тындыруға уәде берді. Сондай-ақ шара соңында шаһар басшысы болашақ студенттер үшін қуанышты жаңалықпен бөлісті. Жылдар бойы құрылысы тоқтап тұрған оқу ғимаратының жөндеу жұмыстары биыл басталып, келер жылы аяқталатынын және басқа қалалардан келіп оқитын студенттерге арнап, ауқымды 3 жатақхананың да бой көтеретінін жеткізді. Бұл да болса, елбасы жіктеп берген 3-ші бастаманың көз қуанарлық жемісі болмақ. Дария Досмағанбетова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.